Үндістан ауылдарының бірінде кекшіл маймылдар иттерді қырып тастап, енді балаларға да шабуыл жасай бастаған. Бұл жайлы StanKizet ақпараттық агенттігі Daily Mail басылымына сілтеме жасап хабарлайды. Үндістанның Махараштра штатындағы Лавол ауылында қараша айының ортасында маймылдар иттерге шабуылдай бастаған. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, бұл оқиға иттер маймылдың баласын өлтіргеннен кейін басталған. Келесі күні маймылдар иттерге шабуыл жасай бастайды. Оларды ұстап алып, үйлердің шатырларына көтеріп шығарып, жерге қарай лақтырып жібереді. Бір айдың ішінде маймылдар 250-300-ге дейін итті өлтірген. Лаволда бірде бір ит қалмаған. Ауыл тұрғындары маймылдарды ұстап, жағдайды бақылауға алуды талап еткен, алайда жіберілген полицейлер біреуін де ұстай алмаған. Осыдан кейін Лавол тұрғындары иттерді өздері қорғауға алуға тырысқан. Алайда маймылдар адамдардан айласын асырып, үй жануарларын құтқару үшін үйлердің төбесіне шыққан кейбір тұрғындарды да құлатып жіберген. Оның үстіне иттермен күресін аяқтаған маймылдар балаларға шабуыл жасай бастады. Бұл адамдардың иттерді құтқару үшін жасаған әрекеттері үшін болуы мүмкін. Бұқаралық ақпарат құралдары маймылдың 8 жасар мектеп оқушысына шабуыл жасаған туралы хабарлады. Ол бірнеше адамның көмегінің арқасында құтылып кеткен. Маймылдардың шабуылы әлі де жалғасуда. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.